Өткен тәулікте Шымкент қаласында 6 жол апаты орын алып, соның салдарынан 5 адам зардап шекті. Күндізгі сағат 4-тер шамасында полиция қызметкерлері кезекті жол апатын Желтоқсан және Аймауытов көшелерінің қиылысында тіркеді. Мұнда Kia және Mercedes-Benz көліктер соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, екі көлікте Аймауытов көшесінің бойымен Mercedes Тәукеқан даңғылына қарай, ал Kia қарсы бағытта келе жатады. Сөйтіп Kia көлігі солға қарай, Желтоқсан көшесіне қарай бұрылған кезде екі көлік соғысып қалады. Мына жақтан келеатқан ғой, мынадан айна базар жақтан и көк жағын тұрған екеуіне де сөйткенде мына кия сразым солға бұрылғанда ана мен балам жібермек келгенде ұрған болды. Жол апатының кесірінен Mercedes Benz-тің жүргізушісі жеңіл жарақат алыпты. Оны жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Екі көлікке де едәуір материалдық шығын келді. Қазір жол апатына кімнің кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Тағы бір жол апаты бүгін таңертең сағат 9-да Төреқұлов және Қазбек би көшелерінің қиылысында орын алды. Мұнда Nissan Primera және Toyota Camry көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Toyota Төреқұлов көшесінің бойымен Диваев көшесіне қарай, ал Nissan Қазбек би көшесімен Мәншүк Мәметова көшесіне қарай келе жатады. Жол апаты көше қиылысындағы бағдаршамның белгісі ауысқанда орын алған екен. Соққының салдарынан Примера көлігі жолдан шығып кетіп, бағанаға соғыла жаздады. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Екі жүргізуші де жол патрульдік полициясына хабар бермей, мәселені өзара шешетін болып келіскен. Бәйдібек аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері барымташылыққа қатысты қылмысты толық ашып бітті. Таяуда полиция қызметкерлері осы қылмыстық топтың соңғы мүшесін құрықтаған, ал бірінші күдікті бір жыл бұрын ұсталған болатын. Жедел іздестіру жұмыстары жүргізілген, сол жүргізілу нәтижесінің арқасында арада бір ай өткеннен кейін маусым айының ішінде тағы да кезектен тыс жаңағы топ жылқұрлап баратқан жерінен төрт бас жылқыны ұрлап баратқан жерінен ұсталған. Олардың ұсталғанда бір адам ұсталғанда қалған төртеуі қашып кеткен. Бұл күдіктілердің барлығына республика көлемінде іздеу жарияланған. Олар қолға түскенге дейін Алматы және Тараз қалаларында жасырынып жүріпті. Тергеушілердің анықтағандай қылмыстық топтың 6 мүшесі болған. 2013 жылы жылдың аяғына шейін 3 қылмыскер ұсталды. 2014 жылы қалған 3 ұсталды. 3-үне халықаралық іздеу жарияланып, Жамбыл облысы Тараз қаласының және Алматы облысының жедел іздестіру қызметкерлері де атсалысып бірге ұсталып, барлық қылмыскерлердің қылмыстары толық мойындарына қойылып, жалпы 5 бас жылқы егелеріне қайтарылды, 4 бас жылқының ақшасын кейін сот арқылы өндірді. Соңғы барымташы Алматы қаласында үстіміздегі жылдың қараша айында қолға түсті. Осы уақытқа дейін қылмыстық топтың 5 мүшесі әртүрлі мерзімге темір торға қамалған. Қазір соңғы болып ұсталған күдікті уақытша тергеу абақтысында жатыр. Тергеу амалдары жалғасуда. Шымкент қаласындағы Еңбекші аудандық әкімдігінің мамандары мен полиция қызметкерлері бірігіп, жасы кәмелетке толмаған жеткіншектерді анықтау рейдін өткізді. Заңға сәйкес, жасы 18-ге толмаған жеткіншек түнгі сағат 11-ден кейін ересек адамның ертеуінсіз еш жерде жүруіне болмайды. Рейдтік іс-шара барысында Суха Батыр көшесінің бойында жасөспірімдер анықталып жатыр. Ол жасөспірімнің рейдтік іс-шара жүргізуіміз қылмыстың алдын алу мақсатында жасалып жатқан іс-шаралар болады. Сол себепті жасөспірім ұсталып анықталып бұған ата-анасына әкімшілік құқық бұзушылықтың 336-4-нің бірінші тармағымен ескерту береміз. Бұл жолы полиция қызметкерлері мен әкімдік мамандары тәртіпті бұзған бір жасөспірімді анықтады. Бұл жолы оның ата-анасына ескерту жасалған. Ал егер осындай келеңсіз жағдай тағы да қайталанса, ата-анасы ірі көлемдегі айыппұл төлейтін болады. Жалпы жыл басынан бері әкімдік қызметкерлері мен тәртіп сақшылары 140 біріккен рейд өткізген. Соның барысында 699 ескерту жасалып, 96 ата-ана әкімшілік жауапкершілікке тартылған.